2, 1. Аша! Мұндамын, мұндамын. Қазір 1 секунд. Демалып алайын. Розасқа қош келдіңіз. Сиқырлы патшалық. Және біздің патша тілектерді орындау сыйына ие болды. Сен ең сымбатты әрі сүйікті патшасың. Сенікі жоқ. Мен сымбатты патшамын. Қобалжып жатырмын, жарылып кететін шығармын. Менің ең жақын досым патшаның шәкірті. Аузым салбырап бара ма? Аузым түсіп бара жатқанын сеземін. Аша, менімен жүр. Бұл Розастың тілектері. Мәссаған. Адамдар маған тілектерін айтады, ал мен оларды орындаймын. Бұл Розас үшін жақсы екеніне сенімдімін. Ал олардың кейбірі ешқашан орындалмаса ше? Кейбірі емес, көбі. Бірақ халық бұдан да көп нәрсеге... Мен шешем! Кім неге лайық екенін. Көрсетер жұлдыз дұрыс жол маған. Мен тілеймін, дайынмын қиындықтан шығуға. А, сен бізді сиқырыңмен бүлдірдің. Бұны жасаған мен емес. Не? Кеше түнде мен жұлдызға тілек айттым. Ал жұлдыз жауап берді. Сөйлеп тұрмын, сөйлеп тұрмын. Ха! Кім білген даусымның осынша жуан болады. Жаңа ғана мені бір нәрсе қорқытты. Сені қорқытуға кімнің батылы бар? Менің болған жауабым жоқ. Көрсетер жұлдыз. Арамызда бір сатқын бар. Ашаны табыңдар! Кім болмағанда тегіс емес қызыл ағаш бар. Оу, жарайсың, Валентино. Түйсігім алдамапты. Мен мұны бастадым. Енді мұны аяқтаймын. Тілек айтар. Не жасырып тұрсың? Оу, ештеңе. Және ешкім. Ол жақта не болып жатыр? Жарайсыздар, ханымдар. Қанаттарыңыз ұша алмайды, ал дауыстарыңыз ұша алады.